Театр күтеді. Кеш батқанда қоштасқан әр адамын, әр бір маманын таң атқанда іздейтін секілді. Сол кезде осы бір киелі ғимарат алдында өмір қойылымы орын алатындай көрінеді. Әр маманның алдында мақсаты болады, артында еңбегі қалады. Кеше мен бүгіннің тәжірибесі болашақтың беймәлім ғажайыптарына қарай жол ашады. Оның өз қолынан шыққан еңбегі жолынан да шығып қарсы алады. Күн сайын алдынан күтіп алып, театр төріне қарай жетелей береді. Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының грим цехының меңгерушісі, гримші Ләйлә Ысқақова 40 жыл өмірін қазақ театр өнеріне арнады. Оның шығармашылық жолы Талдықорған театрынан бастау алған еді. Сол жерде қызметтес болған, ой бөлісіп, сахналық қойылымдарды бірге қойған Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, режиссер Болат Ұзақов біздің кейіпкеріміз жайлы кәсіби көзқарасын ортаға салды. Ләйләнің ең бір шеберлігі ол қандай тапсырма берсең де өзі ізденіп, мысалы тарихи геройлар болса, тарихи тұлғалар болса, олардың портреттерін тауып, мысалы екеуміз бірігіп көп спектакльдер қойдық. Сол кезде мен айтамын, Ләйлә, міне мынандай кісі туралы қояйын деп жатырмыз. Жақсы деп ол өзі портреттерін жас кезі болсын, үлкейген шағы болсын, жаңа портреттер тауып келеді, сақалы бар ма, сақалы жоқ па, бет пішіні қандай. Бұл мамандық деген бір үлкен адамның мынау анатомиясын білу керек. Гример болу үшін ойлаймын, сурет жақсы салу керек. Суретші болу керек бірінші. Фантазияң болу керек, живописьтен хабарың болу керек. Жан жақты болу керек. Гример тек қана гример емес, еще парикмахер болу керек. Ой, сақал тоқу үйренері бар. Сонда парик тоқисың. Соның бәрі міне гримердің өз міндеті. Тек қана грим салып қана қоймайсың. Сақалында тоқисың, парикінде тоқисың. Бүкіл образын шығаруың керек. Қасиетті өнер мен шығармашылық тағдыр, пікірі жарасқан, ойы үйлескен екі суреткерді биіктерді бірге бағындырсын дегендей, Қалеке театрында қайта тоғыстырды. Ысқақова мен Ұзақов тандемі аталмыш театр сахнасына Кенесары Күнімжан, Сәкен Сұңқар, Абылай ханның арманы секілді көптеген күрделі шығармаларда келді. Бірінің ойын бірі жалғап, қиялында, шешімінде оңай түсіне қоятын мамандар тарихи спектакльдердің санын арттырды. Әдебиетті де, тарихты да зерттеп, сапасын көтерді. Оның шаштары қандай, бастары қандай, жаңа киіміне сәйкес келе ме, ол келмей ме, оның бәрін гример ойлайды. Ол өзінің шығармашылық жұмысын жасайды. Жаңағы спектакльді пьесаны оқып шығып, онда әлгі жағымды геройлар бар, жағымсыз геройлар бар. Солардың жастары нешеде, қимыл әрекеттері қандай. Сенің мына салып қойған сақалдарың, бетіне жағып қойған гримдерің оның қимыл әрекетіне келе ме, келмей ме? Иә? Міне осының бәрін үлкен зерттеуден өткізіп барып, жаңағы гримге отырады. Ешқашан ол жаңағы тапсырманы орындай алмай, болмаса жаңағы жоқ жасамайым деп бір отказ берген күндер болған емес. Өзінің мамандығын жақсы игерген, театр десе жанын береді. Режиссерлермен ақылдасамыз, әрине онсыз болмайды. Ақылдарын айтады, менен де ақыл сұрайды өздері, осылай болса екен деп. Көбінесе режиссерлер маған сенеді, менің ойымды құптайды. Қалеке театры жыл сайынғы жаңа маусымын дәстүрлі түрде Абай трагедиясымен ашар. Классик жазушымыз Мұхтар Әуезовтің классикалық туындысын 2009 жылы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, режиссер Әлімбек Оразбеков сахналаған болатын. Бұл қойылымда екі Абай болды. Дана Абай мен орта жастағы Абайда Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері, актерлер Тілектес Мирамов пен Нүркен Өтеуілев, Ақыш Омар мен Сырым Қашқабаев сомдады. Өз кәсібінің шеберлерінің ортақ ойынан бой түзеген дана бейнесі туралы туынды сәтті шығып, жоғары бағаланды. Спектакльдің ұтымдылығының бірден бір себебі де Ләйлә Ысқақова салған грим болатын. Енді былай қарасаң, Нұркенде енді бет пішіні онша келмейді. Абайдың өзі айтады ғой, бұл кісі мұрны кішкене бір дөңкиіп кеткен, мұрындары бет әлпеті кішкене толықтау. Нұркенден енді грим арқылы тырысып көрдім. Алғаш Абайға маған салған кезде мен өзім таңғалдым шынымен ақ. Мен ұқсауым мүмкін емес қой енді ол Абайға. Ал Ләйлә апай ұқсатты.
бір көңіл күйін абайдың жаңағы оның ашық қабағын кең маңдайын осындай нәрселерді салған кезде мен іште өзімде таң қалдым. Жүріс-тұрысымда мысалға менің ішкі мінезімде сыртқы жүріс-тұрысым қарауымның бәрі көзімнің жұмып қарау бәрі осы гримға байланысты кекезде өзгереді адам. Өзің кекезде таппай жүрген нәрсеңді грим арқылы осындай үлкен тарихи кейіпкерлерді жасаған кезде грим арқылы іздеп табу алуыңа болады негізі. Жаңағы Абайға салған кездегі менің таппай жүрген көп нәрсемді осы Ләйлә апайдың қолынан таптым десем болады. Мен басын ойлаған менен қандай Абай шығады ол деп. Сосын енді сахнада жұмысты істеген бір бөлек, репетиция бір кезінде бір бөлек, сосын барып Ләйлә апайға жалындым, Абай ал бірдеңе істеңіз енді, менен Абай шығару керек деп. Саспа отыр дейді. Өзі аспай-саспай грим салған кезде соңында бүйтіп қарасаң, ұқсап шыға келесің. Бұл енді Ләйлә апайымыздың қолының құдіреттілігі. Абай әрбір қазақтың мектеп қабырғасында санасына сіңіріп алған ақылшысы, ірі тұлғасы. Ал суреткерлер жасаған сахналық бейнеге көрерменді сендіру үлкен ерлік. Бұл ұжымдық жұмыстың жарқын жеңісі. Гримші Ләйлә Ысқақова Абайдан бөлек Абылай хан, Кенесары хан, Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсынұлы, Шәмші Қалдаяқов, Әмірре Қашаубаев, Шохан Уәлиханов, Мұқағали Мақатаев, Нұрсұлтан Назарбаев секілді көптеген өмірде болған және көзі тірі кейіпкерлерге де сахна көрсетті. Үнемі ой үстінде жүретін шығармашылық иесі, грим салып болған соң да кейіпкер жайлы ізденісін тоқтатпаса керек. Ол жасап болғаннан кейін ешкімге білдірмей, өзі кейін білдік, ақырындап қарап жүрдік сахнадан. Балконнан шығып қарайды. Жан-жағынан тұрып, өзінің еңбегін қарап жүрді, қалай болды. Соны ертеңінде өзіңіз айтып отырады. Кеше былай болып еді, Болатаға анау алыстан былай екен. Былай жасау керек деп. Оның бәрін суретке салып, былай болса қалай екен деп өз эскиздер жасайсың, қарайсың. Жан-жағынан, қырынан, алынан дегендей бәрінен қарап шығасың. Бұның бәрі бір күндік нәрсе емес. Оның істеген жұмысы біздің өзіміздің сахнадағы еңбегімізге тікелей қатысы бар, тікелей байланысты. Егер гримің дұрыс болмаса, сен сахнада өзіңді бір 100%-ға тиянақты өзіңді сезіне алмайсың. Бір жерің қисық болып тұрған сияқты болып тұрады. Портретті гримнің қиындығы сол. Актердің бет әлпеті, бас пішіні, бет терісінің түсі, қойылым кейіпкеріне дөп келе қалуы сирек құбылыс. Бұндай жағдайда шығармашылық ұжымның бар үміті гримшіге артылады. Бір сағат саласың портретіне дегенде. Аз дегенде. Көзің, қасың, бәрін қарап шығасың да қандай болу керек. Бұны енді білмеймін. Бұны тек қана көрсетіп айтпасам былай айта алмаймын. Актерлер тырысу керек ұқсату. Менің ғана жағымнан емес, актер жағынан да ұқсап бағу керек те. Сол кезде бір қосылған кезде ұқсайды. Ұқсап тұрған адамды тура салсаң, ойнаған кезде келмей қалады. Ол актерге де байланысты. Бұл жан жақты тандем болу керек те. Онсыз болмайды. Мен қанша тырыссам да актер тырыспаса шықпайды. Адамның аяулы өнері, өмірінің көркі, жанының тынысы. Шығармашылық ғұмыр қашанда жаңа талпыныстарға, ізгі ізденістерге, үлкен тәуекелдерге қанат бітіреді. Ондағы басқан бір қадамың өзің туралы тарихтың бір-бір беті іспеттес. Уақытпен жарысып, қиялмен алысып жүріп, өз тарихыңды жазып жатқаныңды байқамайда қаласың. Театр атты саф өнерге өмірін арнап, біртуар тұлғаларымыздың суреттеріне сахналық ғұмыр берген гримші Ләйлә Ысқақова әлі де талай кемел кейіпкерлерді қазақ сахнасына сыйлайды деген үміттеміз. Суретші сурет салғанда портрет кәдімгі салады ғой, кәдімгі масла дейді ғой, сурет немен краскамен. Сол сияқты бізді гриммен бетіне саламыз кәдімгідей. Суретшілер кәдімгі планшетке кәдімгі холстқа салса, мен адамның бетіне салам. Сол сурет олардікі енді өмір бойы қалады, а менікі бір екі сағаты түсіріліп қалады.